Всем привет, привет! Короче, мен тез тез айтуым керек, иә, мен тез тез үлгеруім керек. Қазір аяғына киген екен деп ойбайлап жатыр ғой. Короче, біздің бүгінгі образ, короче, әр образ, әр отырыс сайын бізде әртүрлі образ киінеміз. Сол отырыста жасайтын адам қандай образ екенін әр адамға жазып жібереді. Бүгінгі біздің образға жазып жіберген образ — матрица киімі, яғни қарақшы ғой, типа қарақшылар киімі. Мен шашымды мынандай қылып жасап алдым өзім. Прическамды бәрін, макияжымды, бәрін өзім примерно келтіріп жасап алдым. Енді тез тез киінейік. Менде бүгінгі образда лосина, қара лосина, яғни мынандай кожа сияқты, ну, неғып екен бір сондай лосина, и потом қара майка, и потом мен сыртына мынандай, короче, кожа сияқты бірдеңе киейін деп тұрмын, и примерно соған ұқсастырайын деп тұрмын да. Давайте мен киіп келейін. Так, менде мынандай образ шықты. Короче, осындай образ шықты менде. И еще аяғыма мен қара туфли кигім келіп тұр. Қара андай сияқты менде андайды жоқ. И матрицалар сондай, примерно сондай аяқ киімдер киеді екен. Анимушка, қоя тұршы, пожалуйста, түсіріп тастайын да. Міне, менде осындай образ. Қазір туфли тағып келейін, күте тұрыңдар. Короче, мынандай туфли айтқаным, қазір мен киіп көрейін. Короче, менде мынандай образ. Мына жерге мен қандай образ екенін қалдырып кетемін, иә. Давайте, комментарийға қалай екенін жазып кетіңіздер. Все, пока, давайте.